қайырлы күн болсын, армысыздар ағайындар. Кешегі әңгімемізді әрі қарай жазсам, кешегі сұхбатымызда керуен туралы, жалпы анықта туралы, ақбалардың тәрбиесі туралы шамалы аз ғана тоқталып кеттік. Қазіргі жағдайда мынау бізде сауалдар бар. Көп мынау осы меңгеріп жатқан, меңгергісі келетін ақбалардың мен енді осындай сынағы болады. Бұл енді бір өздеріңше бір кезең, мына үшінші кезең дейді, бұдан кейін екінші кезең деген болады дегенде, сонда қалай біз енді біз қайда қаламыз деген сияқты әңгімелер дейтін естіді. Яғни бұл ата жолының қазір негізгі осы кезеңі, біздің ата жолымыз осы ата жолымыздағы ағымыздан қалған мирас мұрағат, яғни мына жүректің көзін ашу, несін құлағын ашу, соны жүректің көзіменен екеуінің арасын қосу, сөйтіп барып ата жолдың аққулық деген қандай, сұңқарлық деген қандай, жалпы қасиет қалғандай меңгереді деген үлгісін қалыптастыруымыз керек. Бұл үлгі кезінде бір ерекше бір жағдайлармен болды, бірақ оның бәрі арамға арнастыра шариғат ұстанбады, сондықтан алтта оның оған ібіс араға астық, сол жоғалды. Сонымен қазір енді нақты аққу деген, сұңқар деген осындай болады деген толық аялынан тұрған, ондай қалыптаса қойған жоқ, бірақ қалыптаспағанның өзінде қазір осындай меңгеріп жатқан және осыны алуға тырысып жатқандар бар, алғашқы белгілер бар. Қазір біз шындықтан хабар келтіріп жатырмыз. Оны толық енді бекіту үшін де оған да осы сіздердің халықтың осы ықыласындасы керек. Яғни мына шындықтың келтірілуі тұрақты шындық алатын, тұрақты сол құраннан жалғанып тұратын, енді оның осыны сынақтарынан сүрінбейтін дәрежесі болу керек. Сонымен әзірге кезде мынандай біраз сауалдар бар. Маған хабарласып жатқандар көп. Осыны сізді ютубтан көрдік, басқадан көрдік, енді алып мен енді сізге барып мен жалғансам, тазарсам қалай болады деп. Яғни оны сұрасаң, оның я толық өзінің киімі де жоқ, я толық дәреті де жоқ, сөйтіп жүрмейді, сізге барып мен хиджаб кисем бола ма деген сияқты. Оның бәрі қазір надандық. Қазір осы біздің өзің қамшыдан өткендердің өзі біздерге келіп киініп келгенмен де соны әрі қарай жалғастыра алмай жатыр, соны әрі қарай меңгеріп кете алмай жатыр. Сондықтан алғашқы мынау қандай жағдайда болсын, мейлі қазір біздің қанша он шақты жиырма шақты намаз оқыдым дейді, ол бірақ намаздың кезінде киім киіп қалған уақытта жанып тұр, оның намазы қабыл болып жатыр ма екен? Яғни оның кезінде яссауи имамымыз айтып кеткен, жалаңбастық намазды қабыл қылады деп. Мойын ұсыну дейді мына қазақта, көрдіңіз ба қандай сөз бар? Мойын ұсыну. Әйелдерге сол мойынның тазармайынша, көкірек мына көңіштері тазармайынша мойын ұсынуға жатпайды. Мойынды ұсыну деген сол әйелдің мақсаты. Яғни мойынның тазалығы ол міндетті түрде сол бүкіл өрістің, егерде басың жалаңбас болатын болса, басың болса мойын ашық жүретін болса, қалай ол мойын ұсынған болады? Міне осындай жағдайлар бар. Аяққа мәсі киіп оны қырық күн, ең болмағанда қырық күн өз иісіңді шығарып тазартпағаннан кейін мен алып жаңағы бірдеңесіге келіп мына қамшылаймын, сөйтіп мен жеңіп қалайын деген осылардың бәрі перілермен байланысты. Кеше енді пері туралы біз талқылаймыз, енді оның кейінгі тақырып қалған. Қазір мына бір сұрақтар туындап жатыр, осыдан қандай не істейміз деген. оның бірінші көп сұрақтың бірі керуеннің мына сынағы. Керуен дегеннің өзі қазір қандай бір не болсын, әйтеуір қасиетті болсын, бұрынғы аққу сұңқарлар болсын, қазір мына жалған жолардың бәрі әйтеуір жалпы халыққа бір жақсылық жасалып келеді. Соның жақсылықтың негізгі кілті де жақсылықтың бәрі кезін құдайдан екенін, оның осы біздердің мына жер бетінде орналасқан жер бетінде алланың болған белгісі, оның алланың достары әулиені зираттаса жақсы болатынын біледі. Сондықтан не де болса қалай да соған жеткізу керек. оның ар жағында өздерің мына жеке дүниенің пайдасы да тұр көп жағдайда. үстіне жаңа ақша қосып қалай да соны әйтеуір зираттап сонымен бір сауапқа бөлінді. бірақ қандай жағдай болсын, мейлі қазір көп менің бір тәжірибемде өтті, көп қанша уақыт болсын ауыр қыспақта жүрген, сөйтіп жүріп тек кішкентай не болсын жүріп зиратқа барамыз дейді. сонан кейін әрине жеңілдейді, өйткені берген садақасы бар, жолға жұмсаған шығындар, алла тағала оның бәрін қабыл етеді.
сөйтеді де жаңа енді жеңдігені тағы да сондай ауыр қыспаққа түсе бастаса тағы сондай зиратқа түсіреп ертең мына ата жолында анасын көріп сен деп мезі болған егер де ордаға кел деп айтатын болсам қорқып кетеді сіздердің тағы да мен күйренген жібересіздер ма деп осындай жағдайдың бәрі ата жолының мына дамуына халық арасының тарауына теріс ықпалын тигізіп жатыр. Қандай да болсын мен енді осындай бір сол еркекке айттым өзі шымкентте екен ондай болса сен енді мынандай мынандай амалдар жасап бірінші мына дәрет бас киім соларды алыстан қадағалап отырып соның орнын меңгеруді түсіндірдім. Оны меңгергеннен кейін сол әлмерек атаның басынан судан өткізуді неғылдым. Соның судан өткеннен жеңілден ал енді сен енді намазға жығылдып соны намазға оқытып насыбайын бәрін тастатып ақырында енді қарасаң үш төрт айдан кейін өзі өзін өзі жазып кетті да соның бәрі өйткені сен осы уақытқа дейінгі зираттан алған нұрларыңды сен тәніңе сіңіртпей жатырмын деп сондықтан қазір осындай көп зираттағандар көп осындай қасиеттің қыспағында жүргендер бұлардың бәрін ең бірінші әуелі мына дәретін киімін түзеудің өзі үлкен шипа ем сол арқылы жаланады сөйтіп барып енді қалған толмасын зираттың басын әрине әулиенің деңгейіне неден осындай сол таза қуатты ауылдың деңгейіне көтерілгенде оны алла тағала қандай шипа да береді қандай рахметін де қандай жағдайда ол алла тағаладан ол болады міндетті түрде. Тағы да бір мына көп жағдай болса болатқан мына аян көру түс көру әрине осы түс көрудің де көп несін біз енді жоғалтып алғанбыз оның бәрі құранменен құранның үніне жалғанған еркектер арқылы жолыну керек бірақ көп еркектердің бәрі ол құранның жалғанбаған бәрі білімді бәріне тек өзі қалай өзі түйсікке санаға мына сезімге қалай келеді солай жорып жатыр оны бекітуді білмейді. Қазір мен хабарласып жатқандардың көбісіне мынандай жасаған егер де сен түсіңді жорытқың келетін болса онда сенің бұл түсіңде жамандық болса оны тазару керек егер де жақсылық болса соны бекіту керек сондықтан сен алдымен садақаны сал деймін да әуелмен сен садақаны сал содан кейін түсіңді айт сосын барып соған байланысты жорет деп сондай же иә рахмет дейді көп жоғалып кетеді себебі неге олар әбден үйреніп қалған соған біреу кәдімгі түсін жорып бере салса біреу соны бір соған бір жақсылығын айта салса болды соны болып кететіндей яғни ол түсін жорытқанмен де оны амал қылмайтын адамдар ниетсіздер осындай болады ал енді ниеті барлар әне осы садақасын салып осын сөйтіп сұранып жатқан оның бәрі қазір міне бұл несі осы тәртіп қағиданы оның бәрі қазір ата жолында үлкен кіші деген нәрсе осыны үйрете беру халыққа яғни алланың берген түстінің аянын көрсеткен жаман жақсын соны қадірлеп сыйлап соны амал қылуды үйрету керек сол амалдың бірі сол садақадан басталады. Осы жағы бізде кемістік бар әсіресе оны осыны бұзатын сол өзіміздің ата жолымыз аққулар мен сұңқарлардың өздері сол бәрі өздері алу үйренгенде беру жағындағы кезде оны кәдімгі басқаша үйренді бір алла тағала оларға бәрі тек тегін жүруге неғандай содан кейін қазір көп жағдай мынау қорқыныш барлық жағдайда адамда қорқыныштар бар дүниенің осындай осы садақаның өзіне де солай мына дүниең кеміп қалады деген жүректің жомарттығы жоқ я басқа қорқыныштар бар әртүрлі түрлі қорқыныштарды осы салып қойған бұл қорқыныштардан шалынбай сол көзіңге байланып қалып тіптен өзі өзінің төменгі дәрежесіне қарамай қандай болсын біреуден бір әңгіме істесе пәленше түген істесе соны қорқып кет шынымен де деп яғни шайтан араға түседі да оған бір әңгімені айтып жүр ой сен оған барып қайтесің ол деген баяғыда сөйтетін еді бүйтетін еді дейді да соныменен осындай қорқыныштарды салып жатыр әсіресе мынау қорқынышты мына көп жағдайда қорқыныштың жеңе білетін енді әйелдер халқында өзі батырлық көп ондай қорқыныш енді сезімнен пайдаланатын қорқыныш қой сондықтан әйелдер қорқынышын жеңуге тырысып келеді қамшылап бірақ қамшылағаннан кейін қайта қорқынышын көбейтіп алады қайтып оны екінші емге келуге үшінші емге келуге оған батыл жетпей қалады мінекей бұл неге өйткені мына қамшының кезінде адамда барлық қорқыныштар сол немен бірге кетеді қамшылап жатқан кезде қорықпайтындар бар мысалы қорықпайтындардың өзі іші тазара бастаған кезде ана қамшыдан қорқа бастайды мінекей әбден перленіп кеткендер бар қамшыдан қорықпайды сен таңертең кешке дейін соны қамшыласаң да оған соны былқ етпейді ұра бер деп ал бірақ кейіннен оның ішіндегі шыға бастаған кезде әрине ішіне қорқыныш кіреді қамшыдан қорқа бастайды сосын қаша бастайды қашқандан кейін ол екі ортаға қайтадан өзіне кіргізіп алады яғни ол інжілді айтқан үйден жын шығады
ол біраз уақыт сөйтіп қаңғып жүреді да, сосын бір кезде үй есіне түсіп қайттан келеді деген. Қайттан үйіне келсе, үйің ішіңше тап-таза, ешқандай мүлкі жоқ. Сонан кейін ол өзінен де бетер жетеуін шақырып алды, сегіз өрген еді деген. Міне осындай бір құпия інжілден қалған тәмсіл бар. Оның өзі қазір біздің осы рухани жағдайымен байланысты, сол өзінен шыққанда қазір кіргізіп алып қайттан өзі жоламай арасын ұзартып, сөйтіп осындай ұзақ уақытқа созып жүріп, мына ақылдың мына дәрежелерін меңгеріп жатқандар көп, құранға жалынбай. Енді осы қазір біздің үйретіп жатқан осы ғылыметтен, осы ақылдық болсын, сұңқарлық болсын, кез келген дінді, шариғатты меңгеріп, мейлі осы дін жолында ізденгендерсің, тақуалықты меңгеруге тырысқандарсың, маңдай көзін ашуға болады, яғни жүрек көзін ашуға болады. Жүрек көзін Алла тағаладан алып, оған ешқандай пенденің қатысы жоқ, әркім өзіне байланысты. Жүрек көзі, сондай жүрек көзі жасалған бізде болды арамызда. Біздің бір аққуымыздың күйеуі, енді құдамыз дейсен деген ол, сол жүрек көзі ашылып, мен сол кезде таңғалатын барлық деректерді аққулардан, сұңқарлардан да қалтанды бетер алып отыратын да нақты осындай деп. Бұл да сол жүрек көзінің ол тұқымда текте бар, көбісінде осындай текте жүрек көзі жасалған аталар бар. Жүрек көзінде осындай болған әуе меңгенген олар ол осында тез ашылады, бірақ оны енді ұстап тұру үшін міндетті түрде ол әйелдің тақуалығы, тамақтың осы осыған дейін айтқан ол тақуалық керек. Мінекей міндетті түрде ол өте қиын, оны әрі қарай жалғастыру үшін. Сонан кейінгі қазіргі тағы бір осындай бір болып жатқан бұл жетіспейтін нәрсе, қазір біз осындай заманда өмір сүреміз, барлығын техникамен атқарылады, барлық жағдай көлікпен жүреміз, әйтеуір қол еңбегіне деген мүмкіндік тіптен аз, бәрін әйтеуір техникаға істейміз, бәрі дайын дүкеннен сатып аламыз. Бұрын біздің замандағы ата аналарымыздай ол мына мал бағу, оны қолдан тамақты өзі дайындау, осылардың бәрі жоғалып кеткен. Сонан кейінгі қазір жағдайда мынау қолдағы қол қимылдамағаннан кейін баста жұмыс істемейді. Қазір осы қолөнерлермен шұғылданып, ол міндетті түрде ол керек. Әркім өзінің бір шамасына қарай бір қолын қимылдату керек, әйелдер үйін ұстау керек, тігін тігу керек, басқа нәрсені қолмен істеуге тырысу керек. Бұнда керек нәрсе міне тек қана осы ыдыс аяқ тамақ істеу, сонымен мына шектеліп қалмай қондыру керек. Музыка мысалы домбыра тарту, қобыз тарту болса, ондай ол өнерлер керек. Қол өнерін міндетті түрде бұл да бір қасиетті дамытуда бекітуге үлкен бір жәрдем беретін, көмек беретін осы міндетті түрде бір жағдайдың өзі. Сосын бір тағы да мынау болып жатқан жағдай, мынау шындық осы алып жатқан деректерді соны көбейту дәрежелі құран арқылы біздің қазіргі өзі көп, бәрі не көп, қасиетті көп, не көп қарап отырсаң қазір қазақта осы мен осы көріп беру, мен бүк, мен емшім деп жатқан, бірақ соларды қалай анықтау керек, неге сол қалай құранмен байланысты ма, байланысты емес па деген осындай сауалдар. Кейбіреулерде қазір сондай құрандан негізі бәрі құран арқылы тарайды, бірақ сонан кейін құран шектеліп қалған, ол белгілі бір тектерде соққа қасиет болып, яғни ол енді қара оттарға айналған. Осындай емшіліктің түрлері көп, бұлардың бәрі енді кіреді, сипалып жібереді, ұғып жібереді, келісе алдында осындай соны жазып кет дейді, бірақ айналғанда ол қуат алмасу, ана отырған қара оттың орнына басқа ғана қуат кенеді, ол ұзақ уақыт жатады да қайтадан өседі. Бәрі оның да бір несі, бір аурудан арылып екінші аурудың дәнін егіп отырады да. Осындай емшіліктің көп, бұл да емшіліктер арасынан ол ешкімге үйретілмейді, ешкімге берілмейтін, тек қана мен ғана білемін дейтін кәдімгі мендік бір несі бар. Ондай емшілік ол Алла тағаланың құран арқылы түсірілген жатпайды заманға, ол кезінде түсірілген, сонымен әрі қарай тоқтап қалған. Яғни қандай да бір қасиет болсын, ол Алланың ісін көбейтіліп отырады, дәрежеленіп отырады. Біздің қазір үйретіп отырған, біздің білетін нәрселеріміздің бәрі істеп отырған осы қамшыдан баса барлығын ол Алла тағаланың өзінің құран арқылы өзінің берген нұр арқылы әруақтардың қолдауыменен атқарылатын, ол бірінен бірі келбетілетін, көбейтілетін істер. Бұл қасиеттердің бәрі тек қана мен білемін деген оның бәрі шындармен байланысты. Мен білемін тек маған деп, менен басқа адам болмау керек деген ондай ол болмайды. Қазір мен осы өз басымның атқарып жатқан істердің бәрі міне ол менен де асатын шәкірттер шығаруым керек. Бұның құндылығын, бұның
осы біздің істеп жатқан, үйретіп жатқаныңыз сонда қандай бір ақуылық қасиеттер болсын, өзіне әрине ерекшелік болады, өзінің қолтаңбасы болады. Кәдімгі мұны біз бәріміз бірдей жаза аламыз, бәріміз бірдей оқи аламыз, бірақ әр адамның өзінің қолы бөлек бір айналатында өзінің түсіндіруі сондай сияқты, бөлек сияқты. Бұл қасиетте де сондай бөлек бөлек өзінің қолтаңбасы болады. Біреу артық, біреу кемдеу деген, ал бірақ қандай ата жолының қасиеттері болсын, ол үйретіледі, ол көбейтіледі, ол бірден бірге беріледі, яғни жұғысты болады. Оны қазақта айтқан сынықтан басқаның бәрі жұғады деген. Міне осындай ата жолындағы көп нәрселердің бір өзінің бір ерекшелігі бар. Оның және біздің әрбір ісіміздің өзінің хикметі болу керек, яғни хикметті тану, ілімін үйрену керек. Міне бұл жерде қазір сол көбінесе хикмет дейді ма, мына белгі аруақтардың, оны ақ болсын қарлар деген, жақсы оған тоқтала бермейміз. Сонымен бірге оның алу несі, сол хикметтерге жауабы. Ал қазіргі мына жаратылыста адамның өзі мына ақыл өскен сайын біз күнде аңғармайтын жаратылыста болып жатқан құбылыстардың бәрі алла тағаланың ол хикметімен байланысты түсіндіру оңай. Міне кеше ғана осы дауыл өтті астанада. Бұл дауыл неден пайда болды? Қарап отырсам, бұл дауыл алдында біздің елбасымыз алтыда жаңағы жолдау жариялады. Сол жолдаудан кейін енді мен онша мән бермеген, маған бір соны бақылап жүрген хикмет сезіну қабілеті артты. Соны көріп маған хатшылықты байқадым. Былтыр осы қыстың күні жолдау жазғаннан кейін дәл осындай дауыл өтті, тағы да басталды. Сонан кейін шынында мен аңғарып қалсам, шынында бұл алла тағаланың біздің ел билікке берген несі екен, белгісі екен. Оның белгісі екен, мен тағы бір таң қалғаным. Мен енді мына осында жеке үйде тұрғаннан кейін жоғарыда мына негізі бір орын сондай болғаннан кейін жоғарыда бір қолдан жасаған жасап қойғаным, жаңағы қабылдағыш антенна телевизордың сол көрсетпей қалды, яғни ақпарат үзілді, ештеңені көре алмай қалдым. Бір жаңалықтарды енді қарайын деп сөйтіп шығып неғып қарасам, ортасынан сындырып жерге лақтырып тастапты да жерде жатыр екен, ешқандай бүлінбеген. Ал көршілердікін қарасам, онан дәлсіз тұр ғой, олар соға алдымен тұр, ешқайсысы бүлінбеген, тек қана менің ғана осы антеннам бүлініпті. Оның өзіне осының өзі маған сол алланың хикметін сездірген, сол бұл неге келді деген жауабының, соны құдайдың берген жауабы, менің сауалыма берген жауап, яғни біздің ақпараттық жүйеміз мына өзінің осыған түскен осы сынағы, осыған ескертуі, яғни біздің қазір рухани жаңғыруымыз, біздің латын таңбасымен көгеріп көктейміз деуіміз, біздің осы мына шығармашыл өкілдің жазып жатқан, енді кеше бір жаңа бір дұрыс қой, ол да өнер адамы ғой, оған мен ешқандай ол қызғаныш емес. Бір қызымыздың жаңа осындай бір жеңіске жеткен екен, киноға түсіп мен соны алды да қалып, енді осыны шығармашыл өкілдер жазып жатыр, осыдан біз халық рухани көтеріліп қалдық, сеніміз берді. Осылардың бәрі міне құдайсыздыққа апаратын нәрсе. Мінекей осы құдайсыздықтың амалы. Бұдан бір біздің әртістердің, әншілердің әлемге танымал болғаннан ешқандай да құдай оған рухани қуат қосып бізді жаңғырта қоймайды. Онан сондай жүздеген, мыңдаған сол әншілерден қарағанда құдайдың алдында бір аққудың беделі әлдеқайда артық. Сол аққу арқылы, мына сұңқар арқылы, я болмаса сол алланың сүйген құл арқылы алла тағала біздің көп нәрселерімізді көбейтіп береді, көп жамандықтарымызды солар арқылы тазартады, солар арқылы дінін таратады. Мінекей бұны Құранда ашық ескерткен, сендер алла мешіттерді, шіркеулерді бір бірлерің арқылы қорғайды деген дін. Яғни дінін біз осы өзіміз арқылы қазір мұндай мына әрбір сөздің қадірін білу, осы жағынан қарағанда қазір мен қанша жыл ауруларды зерттеп осы соның неден пайда болады деген сол белгілерін қанша жыл салыстырып қоятын, бұның бәрі өмірдің тәжірибесінен жиналу керек. Ақыл деген өзі тәжірибеден пайда болады, қандай қасиеттен де қандай сезімнен де ақыл жоғары тұру керек. Ақыл жоғары тұрмаса сенің қасиетің өзі саған қасіретке айналады, яғни саған ол қарама қарсы жұмыс істеп өбіліске қызмет жасап келеді. Мейлі сенің талантың болсын, мейлі қандай жағдай болсын, ақыл себебі ақылменен жан арқылы ғана алла тағала бізбен өзі жалғанып тұрады. Алла тағаланың хабарын біз ақылымыз жетілмесе, ақыл деген саналы ақыл, яғни жанның өзінің ақпараттық толық қосылуыменен ақылдың қосылуы, сонау ойдың
ойдың мына қуаты бәрі осы санада тұрады. Мына сана деген сондықтан ата бабамыз айтып кеткен, бала берсең сана бер, сана берсең ала бер дегеннің өзінде үлкен мән бар. Осындай ақылдың сынағы деген бейін бізге қазір осын көп жағдайда дейдім, қазір тіліміздің не латын таңбасына ауысамыз, тіліміз қорғаймыз деп ат. Ана-ана қызлардың бірі одан тіл қорғалмайды. Біздің тіліміз ар ұятты түсініммен ғана қорғалады. Біздің осы сөздің құнын түсінуімен, салмағымен ғана қорғалады. Сондай ғана біз әлемдік деңгейді жоғары дәрежеге жете аламыз. Бірақ бұны біз ескеріп отқан жоқ. Қазір ата жолының өзінде орысша бізбен сөйлесіп тұрған, мен көбінесе телефоннан сөйлесе беремін, өйткені оның бір екі сөздің бірі общим солай деп мына орыс тілін қосып тұрады. Ал ол ау екенін біліп тұрып, сосын онымен мен бір адам көңіл күйі түседі де, оның ау екенін өзінің тілін қадірмен жүрген адамға мен оны қадірлеймін деген адамда ой пайда болады. Сондықтан мен сөйлеспеуге тырысамын, дұрыс сендер хат жазыңдар мына WhatsApp-қа, біреу болса біреу арқылы деп. Сон өйткені сенің қандай қасиетті аққуы болсын, қалуын мейлі сен ел білуші басқа ол сөздің қадірін ұғын білмей, ақылың өспей, оның алдында сен құдайға жақындай алмайсың, бәрі ол жаңа тағдырын таза тұрмайды. Сондықтан қазіргі қалай да сөзді менің өзім қазір тазасын таза сөйлеуге тырысу керек, сөздің орнын сақтауға тырысу керек. Сол сөздің өзі бірінші иммунитет дәретің, тамағың тазалығың, мына тілдің тазалығы бұдан артық емнің бірі санамастады. Неге қазір сен мені тазартуым керек, бейімдеуім керек деп орысша қазақша айналсаң, ұяма қазақтың қалай білмейтін болсаң, сен ауруына ешқашан жаза алмайсың, ешкім сені құлайсыз құтқара алмайды да. Міне осында ескеру керек. Осындай жағдайда кеше жақында бір базарға соғып бір мына қамшы ауыратын нелерімді алайын деп барсам, бір екі жігітті сондай бір неге кірсем, екі жігіт қазақтың екі жігіт сөйлесіп тұр, бір біріне орысша сөйлеп, астына көбінесе бір біріне орысша сөйлесіп тұр. Анау қарасам екеуі де әдейді кәдімгі мен бір батыр болған жігіттер екен да. Біреуіне қарасам көзі қызарып кеткен, ана орысшаға сөйлесіп тұрған сосын тоқтатып қойып айттым, тұратыңдар дедім да, мен бір сендерге жастарсың бір әңгіме айтайын деп. Біздің тәжірибемізде мынандай бар дедім, мына жүрегі ауырған, қан азған мына орыстарға қарапайым тұрғанда біз айтамыз, мына сен қазақша сөйлеп, мына қазақтың мына кәдімгі тұрмыстың қазақ сөз, сен қаның да жүрегің де өзіне жазылып кетеді деп. Иә, ол тәжірибемде жаңа қуанып кетеді шынымен ба деп. Шынымен шығады, сондай қазақша сөйлейтін орыстарда жүрегі ауруы да, қан ауруы да басқа да болмайды. Себебі не, бізде қазақта ңқ деген тоғыз түрлі мына ерекше үніміз бар. Сол үннің ішінде ерекше бір қуаттар бар. Мінекей әрбір кәдімгі мына орыстың, біз жаңағы елбасымыз мынау иә деген орыстың әрбірі деп жатыр, сол әр таңбасы біз алмаймыз, сол таңбалардың өзінде өзінше бөлек шипасы бар, рухани бізге беріп тұрған қуаты болады. Алла тағала осылай бізге берген. бірақ мінекей қазір осыған қазақ тіліне де таңбасы бір кержасына қатты соғысып жатыр. Қалай да оның әулесінің ұрпақтары бізді қазақ қалым қалай да рухани жоғары шығармау керек. Яғни кәдімгі біздің елбасшыларымыз өзінің ақын жазушы өзіне елбасы ақпарат басында тұрғанда солай өздерінен жоғары шығармау керек. Яғни қарапайым халықтың арасынан дарындар шығатын болса, сөздің қадірлейтін, өзінің қасиетін ата тегін қадірлейтін болатын болса, онда ол кезде олардың істеген мына надандықтарын, олардың жасырын халыққа жасаған қастандықтар әшкере болады. Кешегі мынау талдықорғанда мынау орамал тарттырмай атқан мына ғылым министрінің үкімімен мына неге осындай қорытынды енді дейді, соған емтихандарға орамалмен кіруге болмайды дегеннің өзі осы мына әбілестің жасаған нәрсе, оған бұланда жауап болады. Яғни бұнымен де үлкен жер сілкіну осындай халыққа құдай осындай біздің бәрімізге бір кішкентай нәрсенің өзінен дініне қарсылықтан, ата дәстүріне қарсылықтан қазір енді үлкен қайғы қасірет туындай береді. Енді осын қазір бас ауру басталды. Қазір мінекей ол бас ауруды қазір мына солтүстік мына павлодар жақта үлкен өріс алып жатыр. Яғни жалаң бас жүріп балдардың бәрі, сол жалаң бас жүріп туған балдар бәрі, оларда иммунитет жоқ. Енді осындай бас ауруға ұшырайтын болады. Мінекей қазіргі бұны айтып жатқан себебім, ата жолының несі қазір бір адамда болса осындай орамалмен жүріп балдар киіндіріп, өз отбасың сен түзе алмайтын болсаң, өз отбасың бала шағаңды киім кімін, ол жұртқа ақыл айтып, ол пәтуа болмайсың. Әуелі бәрін өзіңнен бастау керек, сосын өзің отбасын жақын туған ағайындарыңнан бастау керек. Шамалы да болса соны бір өзі құтқаруға тырысу керек. Өзің отбасыңды арам жеп не отырып жұртқа ақыл айтып сендер жеңіл деген не пайда ол?
өзің істемегенді пайғамбарымыз айтқан, өзіңе қаламағанды жұртқа да қалама деген. Яғни сен өзің істемеген нәрсені енді жұртқа істетем деген, осындай қазір біздің ақусын қалама атау жолымыз қасиетіміз көп. Осындай сондықтан өзі рухани жаңғыра алмай, рухани жаңғырудың не екенін, жанның не екенін білмей жүрген, сөз қадірін білмей жүрген біздің елбасы білімді қауымды қалтықта рухани жаңғыртпақ, жан сақтау дейді, жанның не екенін білмей сол қазір. Сол дәрігерлеріміз жанды айтып берді ме, қандай екен, оның өлшемін білмей екен, өлшемсіз нәрсенің бәрі бау шығады деген. Осында қазір осы білімдің бәрі қазір ата жолында біздерде бар. Осы білімді қазір осы меңгеру керек. Осы білімді меңгерген сайын Алла Тағала бізге сонымен ғана осы иманымызды күшейтеді, қуаттандырады. Сонымен ғана біздің қасиет тегімізді тазартуға, тағдырымызды жалғауға жол жобасын береді. Сондықтан бұны шатастырмаңдар. Қазір барлығын тек қана бір жақты ғана меңгеруіміз жан жақты болу керек. Жан жақты болу үшін әуелі оның бәрі өзің танып осы жаныңды, көңіліңді, тәніңді тазалығын меңгеру керек. Ал енді бұны біз енді қазір енді оны өзімізше біз жеке жеке сен бұны меңгере алмаймыз. Бұны біз қарағанда бірлікпен ғана осындай Құраннан қазір әсіресе әйел адамдар тез жалғанады. Құраннан алатын болса біз аққулар көбейтуіміз керек. Құраннан қазір маған бір екі аққумен ғана шамал дерекпен тұрды. Ал бұрын 4-5 бәрі жоғалып кетті қазір. Себебі неге олар енді ажыраған жоқ? Біреуінің араға әбілес енді, біреуінің дүниенің соңына салып қойды бір қиындығына, біреуінің осындай тұрмыстағы қиындық салып қойды. Осындай жағдайменен қазір оларды біз енді зорлап Құранға тұрғыза алмайсың. Көңіл тоқшылық болмағаннан кейін ол бәрі сенің дерегің болмайды. Болашақта қазір хабар келді, біз аққуларды, сұңқарларды дайындауымыз керек. Мына ғалымдарға, ел басшыларына сондай хабар алып беріп отыратын сондай аққу сұңқарлар шығады. Бүкіл ғылымнан дерек айтып, сондықтан біз әлемнің бүкіл қазіргі ғылымында басқасында жүретін біздің елбасымыз жазғандай біз үш ғылыммен емес, біз қайта әлемге ғылым үйрететін елге айналамыз. Ғылым үйрететініміз үшін бірінші әуелі біз өзіміз мына сыртқы болмысымызды түзеуіміз керек. Ең болмаса ата дәстүрімізге сай мына көшеде де осы ар ұятсыздық деген доғарту керек. Осыған қалай да қазір мына ар жағында мына қылтында бірдеңе қалған болса, қалым дәні болса, осындай ел азаматтар шығу керек. Қалай да біз осы талап қою керек мінекей. Енді Құдай талап қойып отыр. Сонымен бірге енді біз енді ел биліктер тыңдамады деп Астананы күнде қиратқызып, я болмаса елді шуалдырып, жер сілкіндіріп отыра беруге бола ма? Амал қылу керек. Амал қаяқта тұр, ата жолында тұр. Амал біздің осы Алла Тағаланың берген нығметінде тұр, жүрек ашу мұқжасында тұр. Осының бәрін қағидасын халыққа түсіндіру керек, кеңірек тарқатып көрсету керек. Келген зираттаудың өзін қазір біздің бәрін ұмытып қалдық. Зираттың бәрін былғап отырмыз, осының бәрін доғарту керек. Сондықтан мынау тағы бір не бар, енді мына онда ескертіп кету керек. Қолдың жылуы дейді. Қолдың жылуында әрине мұнда әр адамның өзінше ерекше сол ерекшелігі, артықшылық қолдың жылуымен болады. Біреуінде қолдың жылуында қандай қуат болады, біреуінде сондай әр адамдар шипа сияқты. Бұл да енді ол қолдың жылуымен байылатын, оны ешкімге үйрете алмайтын жатады. Бұл енді оны енді бір жыннан не басқадан деуге болмайды. Өйткені әр адамның өзінше бір ерекшелік, бір қарама қарсылық қуаттар тегіне байланысты. Тегінде сондай кезінде ауырғандар болса, соған қарама қарсы қуат пайда болады. Яғни қандай нәрсені меңгерушінде оның қарсылық жағын міндетті түрде от болу керек. Сондықтан біздің жеті ата аруағына жалғаны өз тұқымдағы тек мен сонан кейін бар. Өзіміздің бүкіл қазақ ішінде бір бірімізге жалғану арқылы біз қандай да болсын қазіргі замандағы қарсылықтарды жеңе алатын қуаттарды өндіре аламыз. Қуат өндіруіміз керек, бір бірімізге қуат қосуымыз керек. Сосын бұның бәрі қазір енді кім қандай дегенді не көп қазір діншіде көп барын жаттап алған. Осы кереметтерді өз шетелден оқып келген бәрі тәпсірді айтады, бәрі білімді айтады. Бірақ енді Құранның қадірін қалай арттыруды оны айтып жатқан бірде жоқ. Орында Құран деген өз немен байланысты? Құран деген біздің намазымыз оқыған болсын, мейлімізді ратқа отқан Құранды болсын, бәрі Құран арқылы отқан Құранның хикметі, Құранның қадірі болу керек. Құранның қадірін қазір міне ата жолының өзінде де біз көрсете алмай жатырмыз. Оның Құранның қадірі болсын біздің
азанымызда, біздің намазымызда, біздің оқыған жасаған зікірімізде тұр. Ол енді бұл тек қана қазір мына пәленше зікір салдық деп сонымен жүрміз. Біздің зікіріміздің өзі барлық жерге қарасан қызметі бар. Мен соны түсіндіруге, осы тарқатуға қаншама өтініш айтып таратып алдыңыз, бірақ әлі ол толық кеңістікке былай өз ата жолының ішіне белгілі жатқан жоқ. Яғни мына менің өзім Алла тағаланың алған ұлықсатыменен, осының бір Құранның үнінен, жалғанымен, жерменен, көкпенен өзінің өз қимет, өзінің басын өткен хикметтер бар. Оны келесі неде мен жақсылап баяндап берерім, өз басын өткен. Қазіргі жағдайда енді мына біздің мына зікірдің өзі қазір мына бейнетаспаға жазып алған, аудио бейнетаспаларға мына дыбыс жазбалар жазылған. Сонымен де көп емдерден емделуге болады. Сонымен де мына орданың тазалығын тексеруге болады. Сол зікірмен де маңдай көздің бар жоғын ақтаруға осыны біздің мына дәлелдеп жатқан аққыларымыз бар. Яғни оған міндетті түрде менің болуым керек емес. Яғни сол үнде Алланың құдіреті тұр. Ол қандай жерде болсын, кім болсын, соған әсер береді деген. Сонымен бірге қазір біздің осы жұртқа бір қорқыныш болып жатқан қамшымыздың өзінің қазір соның сырлары түсті. Қамшының өзі мысалы арақтан мынадан әйтеуір көтерілген ауруға соларға мысалы басына жастап қойып үйге іліп қою керек деген сияқты соның ең шипалары бар. Онда арнаулы ата жол жазбасын жазамыз. Мына ақтықпенен қандай ем болады, қамшыменен қандай болады. Яғни бұның бәрі қайнат. Бұл Алладан қазіргі түсіп жатқан дұрына қуатына жалғану. Яғни жалғану үшін тұр қуатқа жалғану үшін Алла тағала мінекей сол біздер арқылы сол Аллаға жақындау іздендірген арқылы әр ұстанған, пайдаланған тұрмыстық заттар арқылында Алла тағала сондай шипа оны жасап жатыр. Оның кезінде қазақ халқында естиді өлген адамның пайдаланған заттарын алып сол арқылы қазір ондай да ата бабаларының мирас мұрағаттар көп. Сол арқылы да мысалы жалғануға болады дегенді мысалы масқаршылардың бәрі теріс деп халықты әбден сендіріп қойған. Қазіргі жағдайда көп халықтың өзін яғни осы уақытқа дейін 25 жылдың ішінде көп адамның сенімдерін анау мына атауының әруағына сенбеуге, Алланың хикметтеріне сенбеуге, тек қана шариғатқа байлауға қызмет жасады. Бұны масхабымыз мына арият, мына ұят деп өткенмен аржан арды, арды туралы қазақтың бұрын дәстүрлің, ата дәстүріміздің, біздің сопылық жолымыздың осылардың бәрі қалыс қалып қойды. Тіптен қазіргі біздің бәрі оқыған намазымыз оқыған жасам бәрі бір міндет болып пәлен дұғаны оқысаң Құдай саған беру керек, жәннатқа кіргізу керек, оразаның кезінде мынандай істесең болды, сен енді кереметке айналып кетесің дейді. Оразаның кейін сен тастада жүре бер деген сияқты. Яғни бұны айтатын уақыт сен оразаның кезіндегі істеген затыңды, нәрсеңді, құлшылығыңды онан кейін ұмытатын болсаң Алла саған ішемей қоймайды. Осыны халыққа ашық айту керек та. Екі жүзділіктің керегі жоқ. Бір жас қалай болсам солай Алла тағала сен оразаның кезінде ғана мен осындай бір керемет болсын, садақа бергіш болып, зекет бергіш болып, онан оразадан кейін басы арамымен қайтадан немен айналысып кететін болсам онан не пайда? Оның бәрі тасқадың үстінде құм сияқты шайылып кететін деген. Осыны халыққа түсіндіру керек. Қазір біздің еліміз көп жағдайда бір күн тағы жоғалтып алды. Қадір түні тағы да мына жұп күнінен алып жұптың несін жоғалтып отыр. Қадір түнінің өзін бір күн кешігіп біз қарсы алайын деп отыр қалып, біздер енді уақытында қарсы аламыз ғой. Оны қазір мінекей ертең 14 күні Алла тағала тағы айды көрсетеді. 14 мына хижраның 14 күні ай толу керек хижраны есепте. Ал енді масқабша көрініп ол күні 13-іне келеді. 13-інде ай толмайды. Міне осының өзі ашық. Мына Алланың мұғижасы, Алланың хикметі болып есептеледі. Сондықтан Алланың анау жаратылысының біздің жан жағының әрқайсысына біз Алланың хикметін оқиын, Алланың кітабы деген сол Алланың кітабы барлық жерде, барлық жерде ең оның ғайып қанатынесі жасырын ол әруақтар арқылы өзінің сүйікті пайғамбарлары, елшілері арқылы бізге оқылып отырады. Ол кітап сол Құраннан тұрайды. Құранның тармақтары айқын. Құран тек қана біздер үшін санмен берілген жинағаны, ал оның ар жағында онан да зор Құран бүгі адамзат Құранмен өседі, Құранмен дамиды, Құранменен мінекей біз осы бүкіл әлем Құранмен жүріп тұрған соны білу керек. Сондықтан Құранды қадірлеу үшін бірінші әуелі өзің ана тіліңді қадірлеу керек, түсініп соны ұғыну үшін. Ана тіліңді қадірлемей сен араб тілінен жаттап алып Құранды қадірлеу дегенің оның бәрі әшейін ақымақтық та надандық.
ана тілін түсіну арқылы біз Құранның ішіндегі көп жайларды өзіміздің тілінің алдында түсіне аламыз. Ал қазір халықты алдау, осы керемет деп айтсын, мынау деген қалай араб тілін меңгеріп алды дейтін, араб тілінің тілінде аяттарды айтып тұрады да, заманында аударып тұрады, осының бәрі ғылымсыздық дейді неге. Соған енді ағайындар алданбау керек. Енді қазір өзі қазақтың өзінің тегінің, қазақтың өзінің қасиетін, қазақтың өзінің қандай ұлт екенін әлемге көрсететін біз ұрпақтарды, қасиетті тектілерді дайындауға бәріміз атсалысуымыз керек.